Бүгін Қазақстан қарулы күштерінің Қаратау 2017 жедел стратегиялық оқу-жаттығуы басталды. Қорғаныс министрі генерал-полковник Сәкен Жасұзақовтың бұйрығына сәйкес, қарулы күштердің барлық түрлерінің құрамалары мен бөлімдері жауынгерлік әзірліктің жоғары дәрежесіне келтірілді. Мұндай шара әскердің әзірлігін пысықтап, белгіленген мерзімде тапсырманы қалай орындайтынын тексеру үшін ұйымдастырылады. Сөйтіп, оңтүстік және батыс өңірлерде орналасқан құрамалар мен бөлімдер қабілеттерін шыңдап көрді. Оқу-жаттығуға 10 мыңға жуық әскери қызметші, 1500-ден аса жауынгерлік техника, 40-тан аса ұшақ пен тікұшақ, сондай-ақ әскери теңіз күштерінің кемелері тартылды.